Алматыда өткен жылы нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында 11 миллион шаршы метр үй салынып пайдалануға берілді. Қалада баспанаға сұраныс қашанда жоғары, бірақ бұл жағдай оның бағасына әсер етпеген. Соңғы жылдары шаһардағы қымбат үйлерге деген сұраныс төмендеп, керісінше бағасы жағынан қол жетімді әрі ыңғайлы пәтерлерге сұраныс артқан. Былтырғы үрдіс биылда сақталып, үй құнында айтарлықтай өзгеріс болмайды, дейді жылжымайтын мүлік нарығының мамандары. Нарықта 10 жыл бұрынғы жағдаймен салыстырғанда үлескерлік туралы заң нормалары күшейтілді. Сәулет және қала құрылысы басқармасының қадағалауы да қатаң. Заңнамалық базаның өзгеруіне сәйкес жауапкершілік те артып отыр.